сауда және интеграция министрлігінің бірінші жарты жылда атқарған жұмысын қорытындылайтын болсақ алтайда айда ішкі тауар айналымы 27 триллионнан аса тенгені құрады саудаға салынған инвестициялар көлемі 282 миллиардтан аса теңгеге жетті 2016 жылдан бастап қазақстанда алғаш рет әлеуметтік маңызы бар азық түлік тауарларына баға индексі төмендеді сауда және ауыл шаруашылық министрліктерінің әкімдіктермен бірлесіп қабылдаған шаралар кешенінің нәтижесінде дефляцияның орташа индексі 998 тоғыз пайызды құрады бағаның төмендеуі әлеуметтік маңызы бар азық түлік тауарларының құнын тұрақтандыруға және төмендетуге бағытталған жүйелі жұмыстың нәтижесі болды негізгі шараларға тоқталсам бағаның маусымдық ауытқуын болдырмау үшін нарыққа 160 алпыс мың тоннадан астам көкөніс өнімі жеткізілді бұдан басқа жұмыртқа өндірушілермен өндірушілер, өндірушілер одағымен ағымдағы жылдың соңына дейін жұмыртқа бағасын белгілеу туралы келісімге қол қойылды отандық өндірушілерді қолдау үшін импорттық жұмыртқа әкелуге тыйым салынды бұл нарықтағы баға демпингінің алдын алады ал ішкі нарықты қантты жеткілікті мөлшерімен қамтамасыз ету үшін оның экспортына уақытша тыйым салынды отандық қайта өңдеу орындарын шикізатпен қамтамасыз ету үшін күнбағыс тұқымын әкетуге экспорттық кедендік баж енгізілді әлеуметтік маңызы бар азық түліктің ә, электрондық айнасына айналатын тауарларды қадағалаудың ұлттық жүйесі пилоттық режимде жұмыс істейді алдағы уақытта оны тағы қосымша 58 тауар позициясынан ә, тұратын барлық азық түлік қоржынына ә, қолдану жоспарланып отыр министрлік ә, бағаның негізін ә, негізсіз өсуіне жол бермеу мақсатында мемлекеттік бақылауды күшейтті осы жарты жылдықта ә, сауда заңнамасын бұзған үшін ә, 2357 әкімшілік іс қозғалды сауда үстемесін сақтау бойынша жұмысты белсенді жүргізілуде базарларды жаңғыртуға келетін болсақ ә, сауданың қазіргі заманғы форматтарының үлесін ұлғайту үшін жоспарлы жұмыстар жүргізіліп жатыр 2025 жылға дейін бекітілген жол картасына сәйкес ағымдағы жылы 16 сауда базарын жаңғырту жоспарланып отыр сонымен қатар осы бірінші жарты жылдықта ә, сауда нысандарын жіктеу ұлттық стандарты енгізілді бұл да осы процеске, процесте маңызды рөл атқарады стандарт сауда жіктелуін және сатып алушылардың өмірі мен денсаулығының қауіпсіздігін қамтамасыз етуге сондай ақ жарықтандыруды жақсартуға іргелес аумақты абаттандыруға ыңғайлы кірме жолдар мен жаяу жүргіншілердің кіруін қамтамасыз етуге бағытталған жалпы талаптардан анық тұрады қазіргі уақытта даму және екінші деңгейлі банктармен бірлесіп 143 миллиард теңге сомасына 595 жобадан тұратын пул құрылды бұл ретте ішкі сауда субъектілеріне отандық өнім шығаруды ынталандыру бойынша тиісті ә, міндеттемелер қойылады мемлекет басшысының тапсырмасын орындау мақсатында тауар биржаларына қатысты заңнамадағы тәсілдерді өзгерту бойынша жұмыс жүргізілді мамыр айында мәжіліске биржалық сауда туралы заң жобасы енгізілді оның мақсаты тауарларға бағаның ашық қадағалау үшін ішкі индикаторларды құру тауар биржаларының қызметіне мемлекеттік бақылауды күшейту және қатысушылардың ақша ағынын цифрландыру ішкі нарықты сапасыз және қауіпсіз өнімнен қорғау мақсатында сәйкес келмейтін электр техникасын төмен вольтты жабдықтарды мұнай өнімдерін құрылыс материалдарын тыңайтқыштар мен тұрмыстық техниканы сатқан үшін 70 сауда субъектісі жауапкершілікке тартылды техникалық реттеу саласындағы бұзушылықтар үшін ә, сауда субъектілеріне 47 миллион теңгеден астам сомаға айыппұл салынды жалпы құны 2 миллион теңгеден асатын 159 партия өнімді айналымға шығаруға тыйым салынды сонымен қатар министрліктің жанындағы ахуалды ә, штаб аясында саудадағы техникалық кедергілер ә, бақылаушы органдардың кедендік және ә, шекаралық бақылау қызметтерінің қатысуымен қауіпсіз өнімді ә әкелу және өзара бірлесіп жұмыс істеу мәселелер жөніндегі тетіктер әзірленді бұл ішкі нарықта өнімнің сапасы мен қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған жалпы бүгінгі күні шекарада сүт өнімдерін он өндірушіге қатысты күшейтілген зертханалық бақылау режимі қолданылады сондай ақ екі өндірушінің өнімнің әкелуге шектеу еңгізілді. Сегі шекаралық өткізу пунктінде жұмыс ұйымдастырылды онда мамандар сүт және сүт өнімдерінің сапасын тексереді тексерілген импорттаушылардың 445 көлік құралынан санитарлық сараптама 157 сүт сынамасын іріктеп сүт өнімдерін зерделеді 40 жағдайда сәйкессіздіктер анықталды олардың көпшілігі таңбалауға қатысты, қатысты болды бірінші жартшылдықта кәсіби бақылаудың жаңа түрі еңгізілді. ол субъектіні алдын ала хабардар етпей және прокуратура органдарында тіркеусіз бақылаудағы өнімді мысалы Белді, цементті іріктеу мен сатып алуды жүзеге асыруға мүмкіндік береді сыртқы саудаға келетін болсақ негізгі басымдықтардың бірі шетелдермен елдермен сауданы кеңейту алғашқы бес айда қазақстанның сыртқы саудасы 55 миллиардтан аса долларға жетті Шекізаттық емес тауарлар мен қызметтердің экспорты 13 миллиард доллардан асты оның 10,5 миллиарды шетелге дайын өнім жеткізу экспорттың өсуіне халықаралық нарықтар тарапынан түсті металдар мен күнбағыс майына деген жоғарғы сұраныс әсер етті соңғы жылдары қазақстандық қызмет көрсету секторы да экспортқа оң әсерін беріп отыр министрлік жаңа өткізу нарықтарының пайда болу үшін қолайлы жағдайлар жасау және отандық өндірушілермен ынтымақтастықты күшейту үшін белсенді жұмыс істеуді жалғастыруда шикізаттық емес экспортты ілгерілету мақсатында көлік дәліздерін дамытуды ескере отырып басым нарықтар айқындалды бірінші кезекте бұл қытай орта мерзімді перспективада қазақстан дайын өнім экспортын екі жарым есеге ұлғайтып жеткізілімді 12 миллиард долларға жеткізуі тиіс қытай халық республикасының провинцияларының әрқайсысымен аймақтандыру қағидаты бойынша тымақтастық қазірдің өзінде оң нәтижелер беріп отыр өткен жылдың осы кезеңмен салыстырғанда шыңжаң ұйғыр автономиясы аудандарымен сауда 50 пайызға оның ішінде экспорт отыз бес бүтін 13 пайызға өсті қазақстандық тауарлардың сичуан провинциясына экспорты шамамен 30%-ға өсті тяньцюға отандық өнімдерді жеткізу 10 еседен асты осылайша қазақстандық тауар өндірушілер өндірістік белсенділікті ынталандыру және жаңа технологияларды еңгізуге бағытталған кешенді қолдау шараларының арқасында жаңа нарықтарға шықты мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша қазақ экспорт экспорттық сақтандыру компаниясының базасында экспортты ілгерілету институты құрылды осы жылдың 20 қаңтарында экспортты экспорттық агенттік туралы заң қабылданды ол сақтандыру және қаржылық қолдау шараларының кең спектрін іске асыруға бағытталды тек осы бірінші жартыжылдықтың өзінде экспорттық кредиттік агенттік 30 экспорттаушыға қолдау көрсетті ал Кастрит ұлттық операторы биыл өткізу арығын кеңейту мүдделі компанияларды іріктеді нәтижесінде 120 қазақстандық өндіруші қытай германия катар сауд арабиясы Біркен араб әмірліктері өзбекстан және қырғызстан нарықтарына шығуға дайын экспорттаушыларды қолдаудың тағы да бір тетігі ол халықаралық Алибаба платформасындағы сауда жыл сайын Алибабаға қазақстандық компанияларды іріктеу жүргізіледі Бұнда компанияларға сайт құрудан бастап консультация беріледі биылдың өзінде 70 компанияны платформаға шығару көзделіп отыр қазірдің өзінде 47 компания іріктеліп отыр оларға келісімшарттарға қол қою аккаунттарды сатып алу және шағын сайттарды рәсімдеу сияқты жұмыс жүргізілуде жалпы осы құрал іске асырға, асырғалы 290 компания мемлекеттік қолдау алды олар өз өнімдері өз өнімдері үшін шамамен 346 миллион доллар көлемінде пайда тапты сондай ақ халықаралық көрмелер мен сауда миссияларының алаңдарында made Қазақстан брендімен қазақстандық тауарлардың танымалдығын арттыру бойынша жұмыстар жүргізілуде мінекей жыл басынан бері біріккен араб әмірліктерінде қытай мен ауғанстанда бес ә, сауда экономикалық миссия өтті сауда миссияларына ә, шамамен жүз жетпістен астам экспорттаушы қатысты ә, және 150 миллион долларға экспорттық келісім шарттар жасалды биыл біріккен араб әмірліктеріндегі экспо дубай ұлттық павильонның аумағында Қазақ Трейд хаус ашылды сондай ақ үрімші қаласында трейд, сауда өкіл дігітіркелген болатын министрлік оң нәтижелерге қол жеткізу және қойылған міндеттерді орындау үшін барлық аталған бағыттар бойынша жұмысты жалғастырады